Дүниежүзілік соғыс кезіндегі ерлігі мен еңбегі өскелең ұрпақ үшін қайсарлық пен жанқиярлықтың, отаншылдықтың озық үлгісі болған ардагерлер мерекеде сый-құрметке бөленді. Шымкенттегі даңқ мемориалында өткен шараға қала әкімі Ғабит Сыздықбеков, қоғам қайраткерлері мен соғыс ардагерлерінің ұрпақтары қатысты. Олар қайсар жандардың ерлігін еске алып, олардың есімдері жазылған тақтаға гүл шоқтарын қойды. Біз жеңістің құндылығын ешқашан ұмытпаймыз, және бостандық үшін қаза тапқан батырлардың жарқын жадына тағзым етеміз. Сіздердің бойларыңыздағы ерлік пен ұлы рух, батылдық пен батырлық болашақ ұрпақ үшін табандылық пен патриотизмнің лайықты үлгісі болып табылады. Осылай деп президенттің алғыс хатын оқып берген қала әкімі Ғабит Сыздықбеков бүгінгі жеңіс мерекесінде соғыс ардагеріне пәтер кілтін табыстады. Олар қандай құрметке болсын лайық. Арамызда денсаулықтарыңыз мықты болып, жүре беріңіздер. Әрқашан біз енді бүгін осы әкімшіліктің атынан бір пәтер кілтін берейік деп өздеріңізге сонда шешім қабылдап отырмыз. Сіздер келіңіз, осы той болсын, әрқашан жылдан жылға жете беріңіз. Ғабит Сыздықбеков соғыс ардагерлерімен бірге даңқ мемориалына гүл шоғын қойып, соғыс жылдарында қаза тапқан жауынгерлердің рухына тағзым етті. Сондай-ақ қала тұрғындары мен шараға жиылған қауым мәңгілік алау монументі маңында марқұмдарды бір минут үнсіздікпен еске алды. Шырақтарым, ұрпақтарым, немере шөберелерім, бүгін жеңіс күні Шымкент қаласының әкімі басқарған жиын тойға соғысқа қатысқан 99 жасқа келіп 100-ге қадам басқан қарияны шақырып құрметтеп, бүкіл халықтың алдында біз майдан даласында қатысып әйтеуір шамамыз келгенше ерлік істедік, қан төгіске қатыстық. Соның бәрін ескере отырып, бүгінгі күні менің үй кемияма үй бергеніне мен бақытты деп санаймын. Ұлы Отан жеңіс мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Бұдан былай елімізде ешқашан осындай соғыстар болмасын, бетін аулақ етсін. Біздің алдағы уақытта жеңістеріміз тек қана мәдениет саласында, спорт саласында, және де ғылым, білім саласында бола берсін. Біздің жастар, біздің қазақстандықтар Қазақстанның туын тек қана осындай шыңдарда, жақсы биіктерде көтере берсін. Айта кетейік, қала әкімі Ғабит Сыздықбековтің тікелей ұсынысымен жеңістің 79 жылдығына орай соғыс ардагерлеріне көрсетілетін көмек көлемі 1 329 120 теңгеден 2 000 000 теңгеге дейін артты. Сондай-ақ тыл еңбеккерлеріне де материалдық көмек көрсетілді. Өткен жылы оларға 41 400 теңгеден берілсе, биыл көмек көлемі 55 380 теңгеге ұлғайтылды. Гүлсара Тұрарбек, Нұрғожа Мамилов, Диана Әлиғызы, жаңалықтар.